Еліміздің бір қатар өңірінде ауа райына байланысты ескерту жарияланса, бүгін республика бойынша 5 өңірдің оқушылары қашықтан оқуға көшті. Аймағымыздың бас қаласында да бастауыш сыныптар үшін онлайн сабақтар уақытша қолға алынды. Өйткені қара суық өңменнен өтіп барады. Желдің екпіні де әзірге басыла қоймаған. Дәл қазір әріптесім Елдос Асан студиямен тікелей байланысқа шығып тұр. Елдос, ауа райына байланысты бізде қандай шаралар қабылдануда? Жалпы ахуал қалай? Баяндап берсең. Қайырлықтың студия, қарашаның қара суығы қалыптығы режимге сәл өзгеріс енгізген жай бар. Бүгін Қызылорда қаласы бойынша 55 мектепте 4-ші сыныпқа дейінгі оқушылар онлайн оқуға көшті. Ал жеке мектептердің кейбірі қашықтықтан оқыса, кейбір тасымалдайтын көлігі бар жеке мектептер дәстүрлі оқуды жалғастыруда. Бұған дейін дауылдың салдарынан Жалағаш ауданында бір мектептің және де Қызылорда қаласындағы Мерей мөлтек ауданындағы бір тұрғын үйдің шатыры желден ұшып қирап қалған болатын. Төтеншеліктердің бізге берген мәліметіне сүйенсек, бүгінгі түн тыныш өтті. Ешқандай авариялық не қайғылы жағдай тіркелмеген. Халықаралық дәліз бойында көліктің қатынасы да ешқандай кедергі жоқ. Десе де мамандар көлік жүргізушілеріне желдің екпіні басылғанша сақ болуға шақырады. Синоптиктердің болжамына қарағанда 28-29 қараша күндері облыстың барлық ауданында желдің екпіні секундына 15-20 метрден 28 метрге дейін күшейген. Сол ызғырықтың салдарынан ауа температурасы күрт суып кеткендей әсер қалдыруда. Мәселен, дәл қазір тікелей эфирде бас киімсіз жұмыс істеудің өзі қиынға соғып тұр. Енді қазіргі таңда Қармақшы ауданында желдің екпіні секундына 23 метрге сақталса, қалған аудандарда дауыл басылған. Айта кетейік, ертең облыстың солтүстік шығысында аздаған қар жауады деп күтілуде. Ал енді жылу мәселесіне келсек, жауаптылардың айтуынша дәл қазір қаланы жылумен қамтамасыз етуде ешқандай мәселе жоқ. Кешелі бері арнайы кесте құрылып, жылу энергиясы кестеге сай шығарылуда. Студия мендегі ақпар әзірге осы. Бізбен тікелей байланыста болған Елдос Асан болатын.